Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі 6-шы А сыныбында болатын ашық сабаққа қош келдіңіздер. Бүгінгі жаңа сабақты бастамас бұрын сыныптың психологиялық ахуалын қалыптастырайық. Қане оқушылар, шаттық шеңберін құрып тақтадағы өлең шумақтарын оқиық. Ал оқушылар, бүгінгі жаңа сабақтың тақырыбы наймандар, керейттер және жалайырлар. Ал оқушылар, бірінші найман, яғни наймандардың ұраны Қаптағай, таңбасы Бахан, Орхон өзені мен Алтай таулар аралығында өмір сүрген. Наймандарды монғолша найман сөзі 8 деген мағынаны білдіреді. Жалпы наймандардың негізгі орталығы Орхон өзенінің бойындағы Балықты қаласы. Найман мемлекетінің негізін салған Наркеш Дайын. Оқушылар, келесі керейттер, яғни керейттердің ұраны Ақсақал, таңбасы Шылбыр. Тайпаның аты Керейлен, яғни Кереулен өзенінің бойында тұрғандықтан керейттер деп атаған. Бұл тайпа Орхон, Кереулен, Селенгі, Аргун өзендерінің бойында тұрған. Керейттер батысында наймандармен көршілес болған. Керейттердің орталығы Ұлан Батыр қаласы жанындағы Хан Тәңірі тауының шыңғыс жағында Бейтөбе деген жерде болған. Керейттердің шарықтау шегі 10-11 ғасыр аралығында Маркус пен оның баласы Құршақыз хандардың кезінде болған. Құршақыз ханнан кейін баласы Тоғырыл хан ел билеп, Тоғырыл мен Шыңғыс хан арасындағы достық қарым-қатынас ұзаққа бармаған. 1202 жылы бұлар өзара жауласып керейттерді Шыңғыс хан өзіне бағындырып алған. Келесі мемлекетіміз жалайырлар. Жалайырлардың ұраны Қабылан, таңбасы Тарақ. Жалайырлар Моңғол жеріндегі Селенгі, Хилан өзендерінің бойында және Орхон өзенінің жоғарғы ағысында Қарақорым тауының қыраттарында өмір сүрген. Шежірелерінде Жамұха Шыңғыс ханның ең жақын досы, бірде жансыз болып көрінген. Жамұха 1201 жылы Аргун өзенінің бойында құрылтай шақырып, өзін Горхан деп жариялап таққа отырған. Мұны естіген Шыңғыс хан Тоғырыл ханмен бірігіп, Жамұханы жеңіп, өзіне бағындырған. Ал оқушылар, бүгінгі найман, керейт, жалайыр тайпаларының қай жерде орналасқандығы және кімдердің билік еткендігі жөнінде біз өз білгенімше мағлұмат алдық. Енді топтық жұмысты бастаймыз. Ал оқушылар, енді топтық жұмысқа бірінші топқа наймандар, керейттер, жалайырлар мемлекетінің қоныстану аймағын анықтаймыз. Екінші топ найман, керейт, жалайыр мемлекеттерінің ішкі және сыртқы саясатын анықтайсыздар. Ал үшінші топ басқару жүйесін анықтаймыз. Оқушылар, келесі тапсырмамыз жұптық жұмыс. Яғни жұптыққа бөлу үшін түрлі түсті білезік арқылы жұптасамыз. Бірінші жұптасқан топ, яғни найман, керейт, жалайырлардың ұқсастықтары мен ерекшеліктерін анықтаймыз. Екінші топ қоғамдық құрылысы мен шаруашылығын анықтаймыз. Үшінші топ найман, керей, жалайыр мемлекетінің аумағын кескін картаға түсіреміз. Ал оқушылар, үшінші тапсырмамыз жеке жұмыс болып келеді. Яғни мен сіздерге қима қағазда осы әр мемлекетке қатысты мәліметтердің тізбегін беремін. Осы тізбектелген мәліметтерге қарап отырып, әр мемлекеттің өзіне тиісті сөйлемдерді анықтаймыз. Қане оқушылар, жеке жұмыс бойынша дайын оқушылар болса, тақтаға осы берілген мәліметтің дұрыс жауабын тексеріп аламыз. Ал оқушылар, бүгінгі найман, керейт, жалайыр мемлекеттер бойынша көптеген мәліметтерді алды деп есептеймін. Енді осы тақырыпқа байланысты
Бүгінгі сабағымыз қалай болды және кім қалай түсінді, сол бойынша сабағымызға кері байланыс жүргіземіз. Яғни тақтадағы смайликтерге бағалау. Керемет, жарайсың, орташа деген смайликтерге өз есімдеріңді апарып іле қойыңдар. Бүгінгі жаңа сабақты бастамас бұрын сыныптың психологиялық ахуалын қалыптастырайық. Қане оқушылар, шаттық шеңберін құрып тақтадағы өлең шумақтарын оқиық.